Бүгін мен маңырап, артын ашатын Жигули момақан терісін жамылған жемқор болды десем сенесіңдер ме? Алдымен арнаға жазыл, мал монологын бастайды. Мандатыңды алып, төспелігіңді тағып, былғары креслоға жамбасын жабысып, жайбарақат отырсын ба? Рахаттануға ерте, Жигули көке. Сүйек сындырып, мазақ болған кезіңмен енді жылап көрсесің. Жамбыл облысы Кеңес ауылының тұрғындарына Жигули деген сөз құлақтарына түрпідей тиет, қаны қайнайды, жыны ұстайды. Неге? Өйткені ол көкем кезінде осындағы жұрттың сеніміне кіріп, 10 000 гектардан астам жайылым жердің құжатын алған. Құр жатқанша Казэксим атты компаниясы пайдаланса, сендерге де ақша болады деп басында тиын тастаған. Артынан банкрот болдық деген желеумен өзі 1,5 миллиард теңгені жұтып,